Plastik kartalarınızda yoğun şakta net beye kereksiniz. Kiselerinizden plastik kartalarda izleysiz, ökünüşke bir yerden de tavalmaysız. Sol yoyim finans yağınan ağır kıyınlıklar keltirmes üçün bireki misallarda terget karayağınız. Birinçiley, әрі түсінме керек, ақиқатылайды картаңыз йойылғаным белкі түкінде еді басқа кейіміңіздің кселерінде мұтылып қалған ең ба? Бірінші көріңіз, менім картам ақиқатылайды йойылған, еді бір қарақтың яман қолына түскен екен. Сол әлде сіз тез оқ картаңыздың құлық йосығын тоқтатыңыз, деп айтқанда заблак ерабат етіңіз. Оны қалай етпей болады? Бірінші вариант, ісі йолыман тел соғу болады. Банк құлықшыларынан, бөсті, қолыңыздан келгенше тез оқ етпеге керек. Неге десең, ал судырлық банкарлейтаған инсанар сізін картаңызбан пайдаланмаға болаяқлар. Екінші вариант, ол мобил приложениесі деп айтқанда қосымшасы ман пайдалану. Ол ең еңіл йосықты белгіленген. Егер сіз интернет арқылы пайдаланмаға амалыңыз бар болса. Үшінші вариант, интернет банкінде. Ол бек оңайлы вариант. Егер сіздің байланысыңыз интернет банкпен бар болса, ем қасыңызда компьютеріңіз, яде планшет, смартфоныңыз болса, өз кабинет сайтының банкінде картаңызды тоқтат деген опция бар. Сол тоқтасты беркітсеңіз айрым кодпан, яды SMS еберіп. Дөртінші вариант ол SMS-ка. Бір кесек банкілер SMS командаларыман пайдаланадылар. Банктың қысқа номеріне өзіңіздің кодовый сөзіңізді ебересіңіз. Айтпаға тоқтату ісін. Артын сыра банктен сізге бір кодовый сөз келеді. Сол сөзді яне артына банкке сіз жібермеге керексіңіз. Бесінші вариант. Банктың бөлігі. Егер сіз банктың офисінің қасында бола қалсаңыз, яде картаңызбен бірге тел соғу келістірмеңізді ұйған болсаңыз, банктың өзіне болған істің ақында әрезе жазбаға боласыз. Картаңыздың іс йосығын тоқтату ақында. Мұнда да сізге керек болады бас мағлұматтардың бірісі, деп айтқанда паспортларыңыз. Картаңыз сіздің іс әрекетін тоқтатқан болса да, картаңыздан ақшаларды шеш беге боласаңыз, егер паспортларыңыз яныңда бола қалса. Ем яңы карталар алар үшін яны әрезе язбаға мұтпаңыз. Екінші көрініс, сіздің картаңыз үйде қалғанға ұсайды. Картаңыз үйде, еді құлық ететтаған еріңізде қалдырғанға ұсай бола қалса, мұнда сонадай әлге басқа вариант та бар. Бірінші вариант, заманлыша картаңызды іс әрекетін тоқтату. Картаңыз табыла қалса, банк яны тоқтаған картаңызды қолдануға ібермеге болады. Екінші вариант, ол нулевой лимит. Сол варианттан сіз ақша алып та яде көшіріп те болмайсыз. Сонадай вариантты сіз мобил қосымшасына өз смартфоныңызға орналастырмаға болаяқсыңыз. Келенде картаңыз табылмайды. Сол картаңыздың іс йосығын басынан түзетпеге амал болармын? Егер сіздің картаңыз йойылып, әсіз сол картаңыздың шотымен пайдаланмаға үлгірсеңіз, картаңызды басынан шығармаға амал бар. Банк құлықшылары оны бір күннен 10 күнге дейін етпеге болаяқлар. Бұ үсті бітірер үшін банкке сіз өз әрізеді қалдырмаға боласыңыз. Яде банк онлайнды. Бұ үстің төлеу әрекеті 100 мәнеттен ем жоғар болады. Түрлі тип карталарға көре. Сіздің яңы картаңыз алдыңыз шотыңызға байланыслы болаяқ. Тек әлбетте пин-коды оның басқа номерлерге түрленейік. Бүгінгі күнде картаңызды әрдайымды өзіңізбен алып жүрмеске болаяқ. Apple Pay, Android Pay сервислері смартфонларман төлеулерді етпеге амал береді. Мұнда биометрическа идентификация қолданылады. Нет пе керек ал судырлық банкарлейтеген адамдар сіздің картаңыздан ақшаңызды көшірген уақытта, а сіз картаңызды іс әрекетін тоқтатпаға үлгірмегіз.
Sol әлде сіз бек шалт болып ой тоқтаса алмай керексіңіз. Сол тоқтасаңызды тез жоқ бітірсеңіз, ақшаңызды артына қайтармаға сізде амал бар. Ал судырлық банкарлайтаған инсанлар сіздің ақшаңызды басқа шотқа көшірген білгенлей, сіз банкке білдіру ібермеге керексіңіз. Бөсті екінші күнге дейін бітірмей керек. Бек кішкей болжалының ішінде банкпен байланыс тұта қалсаңыз, ақшаңыз артына қайтарылады. Картаңызда етле таған операцияларға қалай көз салып тұрмақ болайық. Картаңызда болатаған операцияларды әрдайымда тежкерулі қарап тұрыңыз. Банк картада етле таған операцияларға сізге SMS білдіру жіберіп тұрады. Егер басқа инсан сіздің картаңызға ақша шешпегі үлгірсе, сіз тез оқ банк құлшыларына тел соғы білдіріңіз. Картаңыздағы ақшаңызды сақлау үшін бар тегін есық. Ол хат электрон почтасы. Тек электрон почтасында картаңызды сіз күн сайын қарап тұрмаға керексіңіз. Банк операцияларды қарап тұрмаға болайық мобил приложениеде, яде онлайн банкпен.